Қартаюды тоқтату мүмкін емес, бірақ оны баяулатуға болады. Өз жасыңыздан жас көріну үшін тері жағдайын жақсартатын өнімдер қолдану керек. Теріні іштей белсенді қоректендіретін және ерте қартаюдың алдын алатын 10 өнімді ұсынамын. Жидектер А және С дәруменіне бай. Олардың құрамында теріні күйзелістен, атмосфералық ластықтан және күн сәулесінен қорғайтын антиоксиданттар бар. Тәтті картоптың құрамында бета-кератин көп. Ол А дәрумені ретінде белгілі. Ол жасушалық зат алмасуды арттырады. Сондықтан тері сау әрі жас көрінеді. Сондай-ақ тәтті картоп С және Е дәрумендеріне бай. Бұл дәрумендер тері түсін тегістейді және теріні бос радикалдардан қорғайды. Бұл көкөністің құрамында пайдалы элементтер көп. Антиоксиданттар қартаю белгілерімен күреседі, ал С дәрумені коллаген бөлінуін ынталандырады. Анар жемісінде пуникоголин және С дәрумені бар. Олар бос радикалдарды ыдыратады, коллаген синтезін жылдамдатады және теріні безуден тазартады. Сарымсақ табиғи детокс ретінде жұмыс істейді. Ол антибактериялық әсерге ие және тері жастығын сақтайтын аллициннің көзі. Қара шоколад әжімнің ерте пайда болуының алдын алады. Шоколад құрамына кіретін какао атпас бұршақтарында флавонол бар. Бұл күн сәулесінің жағымсыз әсерін бейтараптандыратын қосылыс. Орамжапырақтардың бұл түрі А, С және К дәрумендеріне, кальций, фолий қышқылы және жасұныққа бай. Олар теріге өте пайдалы. Қолжетімді бұл көкөніс қартаюды баяулататын тиімді өнім. Оның қанық қызыл түсі ликопенмен түсіндіріледі. Бұл зат теріні серпімді етеді. Оның құрамына кіретін заттар көп. Онда А, Е, С, К дәрумендері, Б тобының барлық дәрумендері, калий, магний және уыттардан қорғайтын каротиноидтар бар. Жаңғақтардың басты құндылығы олардың омега-3 майлы қышқылдарға бай болуы. Сондай-ақ олар Е дәруменіне бай. Олар тері құрылысын қалыпқа келтіреді. Оны ультракүлгін сәуледен қорғайды және қабынудан болатын залалды азайтады. Видеоны соңына дейін көргеніңіз үшін рахмет. Видео ұнаса лайк басып арнаға жазылып кетіңіз. Бұл каналда сіз көптеген пайдалы ақпараттарды біле аласыз.